Қазақстанда ауқымды құқықтық тәртіп жедел алдын алу іс-шарасы жүріп жатыр. Рейдтің алғашқы күні алматылық полиция қызметкерлері 79 заң бұзушылықты анықтады. Олардың дені бұзақылық және заңсыз миграцияға байланысты. Әуезов ауданы Көшіқон полициясының қызметкерлері әуелі құрылыс нысандарына, базар, тұрғын үй кешендері мен саябақтарға рейдке шықты. Заңсыз мигранттардың басым бөлігі құрылыс пен қоғамдық тамақтану орындарында жұмыс істейді. Құжаттарыңызды бола ма? Мұндай рейдтердің басты мақсаты көші-қон заңын бұзушыларды анықтау. Ережені елемейтіндердің дені Өзбекстан мен Тәжікстан азаматтары. Олар уақытша тіркелгенімен жұмыс істеуге патент алмайды. Мысалы, шетелден келіп жолаушы тасумен айналысқандар анықталды. Ол екеуі заңсыз миграциялық көші-қон заңнамасын бұзған. Мына Қазақстан Республикасының аумағында сонымен қатар жол жүру ережесін бұзған. Сол үшін қазір мына автокөліктерді арнайы автотұраққа қойып жатырмыз. Барлық штрафтарын, айыппұлдарын төлегеннен кейін автокөліктер иесіне қайтарылады. Қалада жол ережесінің сақталуы қатаң бақылауда. Көбіне жүргізушілер жылдамдықты сақтамайды, қауіпсіздік белдігін тақпайды. Терезелерін тұмшалап алғандар, ішімдік ішіп, рөлге отырғандар да кездеседі. Көлікті екінші қатарға қойып кетушілер де азаяр емес. Тәжікстанның мемлекеттік номері тағылған мына көлік бірден полицияның назарына түсті. Олардың айтуынша машинаның шамдары өзгертілген. Жүргізуші көлігінің алдыңғы фарларына қосымша жарық шамдарды орнатып алған. Біздің елде ондайға тыйым салынған. 590-шы баптың 7-ші бөлігіне сәйкес әкімшілік хаттама толтырылады. Бір тәуліктің ішінде алматылық тәртіп сақшылары 79 құқық бұзушыны анықтады. Олардың басым бөлігі кішігірім бұзақылық жасап, көші-қон заңнамасын бұзғандар. Заңды сақтамағандарға әкімшілік шара қолданылды. Ұлан Нарынбек, Қарлығаш Менаяқова, Сұлтан Бейсекенов, Хабар 24, Алматыдан.